Suretteki kişi Kundakbay Tölendulu. Kürenbeldin ağızı batırı. Osun günge deyin 100 yılday uaqt ötse de elenbey kele jatkan batır. Arkanın yerinde misal kiygi mergen bar, kulan kiygi, ol turalı film tüsürülgen. Al koldan jasalgan aşarşılık genosidtin kezinde özün tuğan yerinin aştan kırılgan halkına kömektesken üçin әлі күнге дейін банды қарақшыға теңеледі. Әлі күнге дейін саяси қуғын сүргіндер тізіміне енбеген архив деректер әлі шаң басып мұрағаттарда жатыр, өкінішке орай. Оқса атақ дүние жинамаған қолында бар дүниесін аштан қырылған қазаққа бөліп берген үшін Шығыс Түркістанға ел көшірген үшін әлі күнге дейін банды қарақшы ретінде сүреттеледі. Бұл кісіні енді қысқырылған оқиғасынан кейін кезіндегі КПУ-дың қызметкерлері көзін жойдық, өлтірдік деп те өкіметке есеп берген ғой негізі. Бір жағынан сол Ол үшін де архив құжаттарын аштырмайды ма деп ойлаймын да бір жағынан. Әйтпесе қазір қазақтың даласында не көп, би көп, батыр көп, шешен көп. Қолдан аталарын батыр жасап алған тұлғалар қаншама ақшасы бар. Сол ел үшін туған ерлердің еңбегі елену керек қой. Қандырғын жасаған Тоқаш Бокиннің атында көше бар. Алысқа бармай қоймыз. Сол күрем келді. Ал бұл кісілердің атында әлі ештеңке жоқ. Әлі еленбей, әлі бандит, қарақшы. Сұрай қалсаңыз елдің бәрі сөйтіп жауап береді. Нағыз батырлардың кейінгі ұрпақ тану керек қой.